Мен ең бірінші жекпе-жегімде сол анамның батасын алып шыққан болатынмын сүйген. Есімде алтын бесікте тұрамыз квартирада. Сол кезде анам айтты, осы Ақтауда барып төбелесем деп айттым, қазақ қылып айтқан кезде. Ең бірінші алған сыйақым осы жекпе-жекте 30 мың теңге болатын. Көбейіп-көбейіп, көп есесіне жетеді ғой деп 30 мың теңге берген мамам мен тауып берген табысым деді. Оны білемін өзім. Сол кезде айтқан болатын, мен таңдадым осы спортты. Енді соңына дейін апарам деп. Отбасында 5 баламыз, 4 бала бір қыз, үлкен ағам, одан кейін әпкем, менен кейін екі інім бар. Анам қазір жанымда, әкем өкінішке орай өмірден ерте өтті, аурулар себебімен. Енді біз орташа жағдайда өстік, асып басып қорқаныш деңгейіміз жоқ болды. Сол себептен біз жұмыс істеуге тура келді, Ташкайдағы ағаларыммен, әкемнің жанында. Өйткені ол кісілер сол Алтын Орда базарында жұмыс жасайтын. Каникул, шай каникул кезінде мен ең өмірімдегі бір өзімнің таза еңбегімен тапқан ақшам болатын. Сол кезде мен көзім жетті, бұл өмірде еш нәрсе оған келмейтінмін. Жұмыста болады азанда, базарға кетеді жұмысқа. Бұл жұмыстан келіп басқалар үйде деп демалып ұйықтап жатқанда бұл рюкзагын арқалап алып залға кетеді заниматься етуге. Алихан деген досым осы күреске деген менің ынтамды ашты. Одан кейін ертесіне Ерлан деген тренеріміз болатын. Сол кісінің қолына бардым, жаттығуларын қарадым. Енді апарды да мен мынамен күрес көрсеттім, сен чемпиондармен күрестіріп қойды. Бірінші күні тая жедім бәрінен. Тая жегенде жеңілдім деп айтайын. Содан кейін екінші рет барған кезде мен қабылдаған болатын кел деп. Содан бері көптеген жарыстарға шықтым. Дзюдодан да күрестім осы Алматы қаласында. Одан кейін қазақша күрестер көп күрестім. Самат деген жігіт бар, танысым, енді ағам болып келеді қазір, өзі стоматолог. Сөйтіп сол кісі келіп жүрді да, менімен танысып, жақсы араласып, сонымен сұрады, ереже жекпе-жекке сенің ынтаң бар ма, ниетің бар ма шығатын деген. Енді ол жерде төлейді дегеннен кейін мен келісе салдым негізі. Бұл өте қиын спорттардың бірі болғаннан кейін біз үшін ең қиыны сол травма дейді ғой, жарақат. Қазір көретін болсаңыздар, мына қолым сынған, мына қолда қазір титан тұр ғой, темір. Бұл жарақатты 2018 жылы алған болатын. Қырғыз спортшымен төбелесіп, бірінші раундта қолым сындырып алдым, сонымен үшінші раундта төбелесіп шықтым. Сол кезде ойландым да, мен не үшін жүрмін бұл спортта деп. Енді ойланасың ғой, жеке өзің қаласың, жатасың, бір аптада жатпай үйде демалып. Мен ары қарай жалғастырамын ба, жалғастырамайын ба, ойым болды да мен үшін. Өйткені дәрігерлер айтты ғой, спортпен айналыса алмайсың деген сияқты, көп қорқыныш болды да менің жүрегімде. Осы істі алдым, мен соңына дейін жеткізуім керек деген айтқан сөзім есімде да. Сонымен жігерлендім, бір аптада жаттым, бір аптадан кейін залға кетіп қалдым ғой тренировкаға. Бір қолмен жасай алмаймын сол қолмен, бірақ оң қолмен жасап жүре бердім. Аллаға шүкір, одан кейін екі жекпе-жек өткіздім. Негізі өткізген жекпе-жектерім қазір 12 жеңіс, 4 жеңіліс менде. 16 жекпе-жек өткізген екен ғой. Ал кәсіпқойда ең бірінші Шерлок Пайнетін профессиональный бойда ең бірінші турнир NFC-де өткен болатын Ақтау қаласында. Мінекі, мінекі, ағалы керек кезде жекпе-жек деген. Не осындай? Ашық айқас, ашық айқас. Қай төбелес, мықты, мықты. Ислам Кончиев, Жұман Жұмабек, өте керемет жекпе-жек. Бахрейн қаласында чемпионат мер болған. Осы любительдер арасында біз соларға көмек ретінде осы асу екенімізді барған болатынбыз профидан.
көмөк берүүгө жана жас балдарга лапсыз деп берип, жана самак кууган сыяктуу жандарында болуп, сол кезде ошо жерде Азиз деген киши менен тааныштым го мен. Буган дейин сырттай таанытпам Азиз аганы. Сол жерде тааныштык. Содан кийин Алматы каласына келгенден кийин жана пандемия басталды го. Сол себептерден биз тренировкасыз жанагы жүрүп калдык, бирок залдарсыз жабык болуп. Şimdi Aziz ağa yazdınız Instagram'dan, zaldarın jazsa kalay bolat, kelsek bola ma dep. Sonra Aziz ağa aytatın, bär düzelip atsa keŋdir dep. Sol osu COVID bitkenden kiyin, jaymen basla bastagandan kiyin osu Darchim'ga keldik, treniravkaga. Sodan beri bastaldı go bizim, bizge birge jumuş jasap jatkanbız kazir. Sol birinşi Allah'a, ekinşi Aziz ağa ülken rahmet. Üçünşü osu Darchim Pro komandasının direktörü Alidar ağa ülken rahmet, bizge kolda görsetip ar kaşan janımızda bolatın, vitaminimiz bolsun, formamız bolsun, jan akşamız, aylığımız bolsun, bär tölep jatır. İnşallah sol kisinin seninden çıkamız degen ümittemiz. Odan kiyin Aziz ağa aytty, sen kapitan komanda bolasın dep. Endi mümkün opt deydi, ol jağı bar şuar, mümkün jasım bar 30'a gelgenden kiyin. Razı kılgım келет, көңілінен шыққым келет, сол себепті мен дисциплина дейді ғой, сол болғаннан кейін мен мүмкін капитан команда деп қойды деп ойлаймын. Енді капитан команда болғаннан кейін үлкен ауыртпашылықтардың бірі маған түсті. Асыл бауырым салмақ қуды алдында жекпе-жекте мен жанында болдым. Енді қатты пайдам тимесе де мен кішкене көзімді алдында жүрдім да, үстіге капитан команда мен міндетті түрде болуым керек деп жүрдім. Екінші Фанель бауырым салмақ қуғанда жанында болдым. Керек жарағын алып беріп, әйтер кісіне киіндірсем де, ораман алып берсем де, әйтер пайдам тисін деп жанында жүрдім да. Ол капитанның ол міндеті жанында болып қандай қиыншылық болмасын. Сол себептен я артымыздан келе жатқан жас балдар бар. Бізді мысалы қарап бой түзейтін. Енді ой түземесе де бой түзеді ғой, дұрыс болсын капитан қалай екен, өзін қалай нағындырады екен, әйтеуір бір іс қимылымен болсын, әрекетімен болсын пайдам тисін, оларға қуаныштымын. Бізде қазақ тілі қазір сабағын оқытып жатыр, публика алдынан шыққан кезде дұрыс сөйлеу мәнерін осының бәрін бізге үйретіп жатыр қазір, қазақ тілін бастан оқып жатырмыз. Ал екінші ораторский дейді ғой, ол оқу да бар бізде қазір жүріп жатыр. Үшінші скорочтение дейді, англискаға дайындап жатыр қазір. Алидар ағаның өзі сабақ береді бізге. Сол себептен мен ойлаймын, мүмкін бір 4 жыл уақытым бар ғой қазір спортта, кәсіпқой спорт. Одан кейін тастап, мүмкін сол саламен кетуіме мүмкін да. Сол мүмкіндікті бізге беріп жатыр. Мен өзімнің алға қойған мақсатым 35 жас. Осы 35 жасқа дейін өнер көрсеткім келеді. Енді қолымнан келгенше. Әрине үлкен жарақаттар болмаса. Ал спорттан кейін шәкірттер келіп, ұстаздық ету. Қарсыласым жайлы айтатын болсам, Вадим Малыгин. Бұған дейін бойларын қарамаған, көрмеген де бойларын. Енді сол қарсыласым маған ұсынғаннан кейін біздің жаттықтырушыларымыз мен бар сол бойларын қарай бастадық, YouTube-тан ашып. Енді жаман спортсмен емес, өзім сияқты жекпе-жекті аяққа тұрып соғысқан жақсы көреді екен. Бомбаларын тастайды. Алла нәсіп етсе сол 20-ші ақпан күні керемет бір қызық жекпе-жек өтсін, иншалла.